Нидерландының Кампен шарындағы Эйсел дариясынан орто қылымда чөгіп кеткен кемені чығару алында тұрышат. Сода саттық іштерін жүргізген кеме 15 қылымдан бері су астында жатқан. Ең қызығы ал бұзылбастан сақталып қалған. Археологтар бұл сияқты кемелердің негізге қалдықтарын ғана табушы. Аны қоқысынан таап алышқан. Порт құру мақсатында белгіленген жайды іздеп чығу үшін сучылдар су астына түшішкен. Андан кемеге таандық болған печка жана бөліктері байқалған. Ошондон тарта кеменің жоғары чығару іштері башталған. Адистер кеме өте бекем жасалғанын айтып, азырқы заманбап кемелер де мынчалық емес екенін ачықташат. Ошондуктан алар табылғанын бұзылып кетеді деген ойдон алыс болып, кеңірек көтеріп жатышат. Адистерді ойландырғаны кеменің салмағы. Біз кемені көтер алдық. Анын салмағы 40 тоннаны түзет екен. Демек аны чығару өте деле қиын болбойт. Узундугу 20 метрди түзгөн парустуу кемени Балтика жана Түндүк деңизге жүк ташууда колдонушчу. Учурда табылганы жергиликтүү музейге экспонат катары коюу пландалып жатат.